Сегізінші сынып оқушысы Оразғали Аружан. Міне, жаздың жайма шуақ 3 ай да өте шықты. Менің жазғы демалысым өте қызықты болып өтті. Осы уақыт аралығында мен өте керемет істермен айналыстым. Отбасы деген адамның әрдайым жанында бірге болатын жақындары. Мен жазда жақындарыма көмектесумен болдым. Жаздың қамын қыста ойла демекші, жаз бойы бау-бақшаны баптадым. Махаббатпен баптаған көкөніс пен жемістер бізге қыста азық болмақ. Одан кейін отбасыма үй шаруасына көмектестім. Жақындарымызға көмектесу міндет. Жануарлар қоршаған ортаның бір бөлшегі. Мен оларды қатты жақсы көремін. Жазда үй жануарларын қарап асырадым. Олар менімен бірге ойнап, күлкі сыйлады. Қандай жағдай болмасын, біз айналамызға шуақ шашумен болуымыз керек. Игі істер жасаудан талмау қажет. Сіздерді де қоршаған ортаға, жақындарымызға әрдайым шуақ шашып жүруге шақырамын.